Шығыс Қазақстан облысында судағы қауіпсіздік ережелерін елемейтін демалушылардың саны артып барады. Әсіресе бұқтырма су қоймасының жағасында мұндай келеңсіздік жиі анықталды. Курорттық аумақта су көлігінің қозғалысы да реттелмеген. Абай облысындағы жағдай да осыған ұқсас. Жуырда моторлы қайықты тізгіндеуші демалушыны қағып кетті. Қазір зардап шеккен азамат ауруханада жатыр. Ереже неге сақталмайды? Әріптесім анықтап білді. Туристер бұқтырма су қоймасында скутермен серуендеуді аса қатты ұнатады, бірақ демалушыларға техника иесінің жүргізу куәлігі бар ма, жоқ па, ол жағы қызық емес. Ал көліктік бақылау инспекторлары техниканы тізгіндеудің қарапайым ережелері жиі бұзылатынын алға тартады. Инспекция транспортного контроля, специалист ВУФ, документы на право управления, право собственности на ваше маломерное судно. Бұл ескекшілер құтқару күртешесін кимеген, қайықтағы үш адам өздеріне сенімді. Спортсмены, плавать умеем. Сколько лет плаваем здесь? Чего бояться? Если боишься воды, утонешь, конечно. Бұқтырма су қоймасының тереңдігі 40 метрге дейін жетеді, ал желді күндері толқындары 1,5 метрге дейін көтеріледі. Құтқарушылар осында ескертулер жасаудан шалықпайды. Демалушылардан бөлек шағын кемемен қайық тізгіндегендерде қауіпсіздік ережесін сақтамайды. Құтқару жеделерін кимеу, кеме билеттерінің болмауы сияқты деректерде тыйылмайды. Курорттық аумақта адам қауіпсіздігін қамтамасыз ету күн тәртібінен түспеген мәселе. Бүгінгі рейд көптеген мәселенің бетін ашты. Адамдар ескертулерімізге мән бермейді. Бұл судағы оқыс оқиғалардың көбеюіне себеп болып отыр. Біз профилактикалық шараларды тұрақты өткіземіз. Әрине, тұрғындар түсіністікпен қарап жатады. Көбі заң бұзған жағдайда айыппұл арқалайтынан хабардар. Шомылу маусымы басталғалы қауіпсіздік ережесін сақтама бойынша 70-тен астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Заң бұзушылар 40 мың теңгеге дейін айыппұл төледі. Құтқарушылар су айдыны жағалауларында 3 мыңнан астам рейд өткізді. Ақмарал Есімханова, Вячеслав Витлугин және Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы.